Әлемнен бірер ақпар. Малайзияның экс-премьері Наджиб Разак Куала-Лумпур сотына жеткізілді. Оған тағы 21 айып тағылуы мүмкін. Жоғарғы сот бұрынғы үкімет басшысы One Malaysian Development Berhad қорынан түскен 681 миллион ақш долларын жымқырды деп айыптап отыр. Жергілікті полицияның бас инспекциясы өкілінің мәлімдеуінше, Разак заңсыз ақшаның ізін жасыру үшін оны басқа жалған шоттарға жіберіп отырған. Экс-премьер болса, кінәсін мойындамай тағылған айыптарға дәлел жоқ деп мәлімдеді. Естеріңізге салсақ, Разак 2009 жылы OneMDB қорының негізін қалаған. Қазір заңсыз ақша аударумен күресу органдар бұл қордың жұмысын тексеріп, бұрынғы премьерге іс қатысты қозғап отыр.